Сәлем достар, сіздермен Диляра. Бүгін 40 қабаттан осындай бәліштер дайындайтын боламыз. Каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Ол үшін ыдысымызға сүт құйып, үстіне қант, тұз салу қажет. Сары майды жылытып қосамыз, одан соң жұмыртқаны қосып жақсылап араластырамыз. Ашытқыны салып, ұнды міндетті түрде електен өткіземіз. Алдымен қасықпен астынан үстіне қаратай араластырып, одан соң қолмен қамыр илейміз. Екі қасық сұйық май құямыз. Қамырды илеп болған соң бетін пищевая пленкамен жауып, жылы жерге 1 сағат 1,5 сағатқа қою қажет. Көтерілген қамырды қолымызды майлап, бірдей теңдей бөлікке бөлеміз. Осындай формаға келтіріп, бетін орамалмен жауып 10 минутқа қалдырамыз. Енді салмасын дайындайтын боламыз. Ол үшін пиязды майда етіп турап, сәбізді үкіштен өткіземіз. 40 қабатты да майда етіп турау қажет. Енді барлығын қуырып аламыз. Ол үшін қызып тұрған табаға бірінші пиязды салып қуырамыз. Одан соң сәбізді 2 минут қуырып аламыз. Содан соң 40 қабатты саламыз. Дәміне қарай тұз, бұрыш қосып 15-20 минуттай пісіріп аламыз. Енді бәліштерді түйуге кірісеміз. Ол үшін әр қамырды жайып, ортасына салмасын салып, өз қалауларыңызша түйеулеріңізге болады. Мен жартысын 3 бұрыш қылдым, жартысын сопақ тәріздес қылдым. Листімізға май жағып, немесе пергамент, тефлон, гелеві қағаздарды жайып саламыз. Енді бетіне жұмыртқаның сарысымен 2 ас қасық сүт құйып, жақсылап араластырып, бетіне жабышамыз. Қызып тұрған пешке 180 градуста 20-25 минут пісіреміз. Осындай 40 қабаттан дәмді бәліштеріміз дайын болды. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Бұл рецепт тек духовкаға арналған. Ішінде салмасы толықтай піскен. Өте әдемі көрінеді, астарыңыз дәмді болсын.